Барлықтарыңызға сәлем, есімім Темірлан Мукашев, бұл осы саяхаттың Түркиядағы екінші шығарылымы. Қош келдіңіздер, қазір мен Түркияның оңтүстік шығысында орналасқан Шанлы Урфа деген қаладамын. Бұл жерге оңтүстік батыстан орналасқан Фетхе деген қаладан автобуспен келгенмін. Жол 1200 километр және 20 сағат уақыт алды. Мен қазір міне осында керемет қонақ үйдемін. Жалпы Шанлы Урфада байқағаным қонақ үйлердің көбі шамамен осындай әдемі ескі шығыс стилдегі ғимараттар екен. Ең арзан тапқаным осы, бағасы бір түнге не бары 4500 теңге. Ауласы да әдемі нағыз шығыс стилде, кейін сізге ауданын көрсете жатармын және ауласын да көрсетермін кеште. Ал Шанлы Урфа қаласы туралы айтатын болсам, бұл қала өте провинциалды екен, халық саны не бары 2 миллион, Сирия мен шекарада не бары 50 километр жерде орналасқан. Өте таулы аймақ бұл жақ дейтін, және қатты ыстық болғанымен мына жақта көп терлемейсің. Неге? Өйткені мына жақта дейтін ауарай қатты ылғалды емес. Бұл шығарылымда біз 12 мың жыл бұрын адамдар салып суреттеген тастарды көреміз. Шай өндірілетін ғажап плантацияға саяхаттаймыз, тауда ойылған монастырға барамыз. Және суреттері әлем ғаламторын жаулаған танымал бірдей біртүрлі үйлерде тұратын қалашыққа сапарлаймыз. Видео аса қызықты болайын деп тұр. Сондықтан осы бастан лайктарыңызды аямай басып, видеоны аяғына дейін көреміз. Ортасында тоқтатып қою жоқ. Ал кеттік. Бұл дейтін артында тұрған Шанлы Урфа қаласына жоғарыдан әдемі көрініс. Көрермендерім, сіздер менен үнемі сұрап жатасыздар, Темірлан, шетелге шыққанда ақшаны қалай алып шығасың деп. Бұл өте оңай, жай ғана жергілікті картамен шығай бересіз, картаны кез келген банкоматқа тығасыз, бұл жерден жергілікті валютаны алып шығасыз, бірақ сіздің шотыңыздан теңгені шешіп алады. Еш комиссиясыз. Мысалы, мен соңғы саяхаттарымда Жусан банкінің мультивалюталық картасын қолданып жүрмін. Осы мультивалюталық карта арқылы мен дейтін кез келген сауданы терминалға осай тақатып, сауда жасай аламын. Түркиядағы саяхатта мен барлық сауданы және қызметті Жусан банктің мультивалюталық картасымен төледім. Және керек болып қалар деп, ақшаны да Жусан банктің мультивалюталық картасымен банкоматтардан шештім. Жусан банкінің мультивалюталық картасының артықшылықтары бұл дейтін 15% көтеріңкі бонустар, 21 валютаны қолдайды, Apple Pay, Google Pay, Samsung Pay бар. Картаны қолданудың бірінші жылы тегін, және осын барлығын картаны ашу үшін қосымша арқылы онлайн шығаруға болады. Шанлы Урфа қаласындағы саяхатымызды бірден қаланың сыртында орналасқан Гөбекли Тепе атты тастар кешенінен бастайық. Негізі, мен Шанлы Урфа қаласына тек Гөбекли Тепені көру үшін ғана келдім. Дәл сол жерге қазір мені қонақ үйдің жігіттері жеткізеді. Қаладан 20 км және 15 минут жол, біз осындай шатырға тап боламыз. Кіру бағасы 100 лира немесе 2700 теңге. Міне көрермендері, мен дейтін Гөбекли Тепе деген жерге жеттім. Бұл дейтін түрік тілінде солай аталады, ал қазақ тіліне аударатын болсақ, бұл дейтін Көбекті төбе деп аударылады, немесе кіндік төбе. Неге? Өйткені осының барлығы бір таудың шыңында орналасқан. Осы қазбалардың барлығы 1950 жылдары археологтар қазып тауып алған. Сосын соның барлығын түрік пен неміс археологтары бірігіп зерттеулер жасаған. Осылайша анықталғаны біздің заманымызға дейін 10 000 жыл бұрын салынған суреттелген тастар екен. Көбекті төбені алғаш рет 1960 жылдары тауып, археологиялық қазба жұмыстарын жүргізіп қазып алған. Ғалымдар басында Көбекті төбені Византия империясының алғашқы мезгіліндегі күйреген қала орны деп есептеп, көп мән бермеді. 1994 жылы Германия археология институтының қызметкері Клаус Шмидт бұл тасбағаналардың Византия заманындағы тасбағаналарға ұқсамайтынын, оның тарихы тым арада жатқанын мөлшерлейді. Сөйтіп ол өңірді қайта қазуды жоспарлайды. Келесі жылы Шмидт пен неміс археология қоғамы және Шанлы Урфа мұражайы бірлесіп қазу жұмыстарын жүргізіп, бірталай тасбағандарды қазып алды. Қазірге дейін аталған тасбағандар кешенінен шақпақ тастан қаланған 45 кесек тасбаған қазып алынды. Тасбағандардың биіктігі 6 метр, салмағы 20 тонна шамасында болып келеді. Олар арасы 2-ден 4 метр етіп шеңбер пішінде орнатылған. Жорамал бойынша әлі де көп тасбағандар қазып алынуы мүмкін. Өйткені жердің электромагнитурасы арқылы бақылау бойынша әлі де бірнеше жүздеген тасбағандардың көміліп жатқаны айқындалған.
Ал қазір бұл туристік кешенге айналып мемлекет қазынасына ақша әкелуде. Міне мысалы Көбек төбені абаттандырып жатқандағы фото. Қараңыздар, дастарды ағаштармен жауып жүрген құрылыс кездері. Көбекті төбе деген жер осындай бір шатырдың астында орналасқан, ар жақта осындай жасанды көпір бар. Біз осылай жүре алатындай. Ал астына түсуге болмайды, оны стап көруге болмайды, жақындап фотоға түсіре алмайсың. Бірақ ғаламторда көптеген суреттер бар, бұның барлығы енді жақындап түсірілген, соны барлығы мен сіздерге көрсетудемін қазір. Мінекі қараңыздар, осылайша 12 ғасыр бұрын адамдар дейтін қоғамға жиналып, осылай тастарға суреттерді ойған. Біреулеріңіз түсінбеуі мүмкін. Темірлан осы тастарды не бар деп, тасташ ішпістірдің, оданшы Түркияның әдемі жерлері мен лас жерлері де көрсетші деп. Тұрра тұрыңыздар, қазір мен сіздерге Көбекті төбе қаншалықты маңызды зат екенін айтып берейін. Қараңыздар, бұл уақыт. 21-ші ғасыр. Қазір 2022 жыл. 2007 жылы алғаш iPhone шықты. YouTube 2005 жылы ашылды. Бұл 20-шы ғасыр. 91-ші жылы Қазақстан тәуелсіздік алды. 96-да дүниеге мен келдім. Әлемдік ғаламтор 83-ші жылы ашылды. Осыдан 100 жыл бұрын Кеңес одағы құрылды және 20-шы ғасырдың басында адам баласы ұшық дегенді ойлап тапты. Ал түгел біздің заманымызға қарасақ, осы кезде телефон шалып бастадық. Пойызға міндік, тіпті электр қуат өндіре бастадық. 1465 жылы Қазақ хандығы құрылған уақыт. Біздің заманымызда ислам діні пайда болды, ал осы кезде қағаз жасай алдық. Міне 0-ші жыл. Яғни әрі қарай біздің заманымызға дейін деген санау кетеді. Біздің заманымызға дейін 200 жыл бұрын адамдар компас дегенді ойлап тапты. Осы уақытта соңғы мамонт өлді. Стоунхендж тастары және заманауи адам басына әлі сыймайтын пирамидалар құрылды. Қола дәуірі өтті, адамдар жазып үйренді және сол уақытта тас дәуірі басталған сәт дөңгелек дегенді тапты. Темір не екенін біліп меңгерді. Біздің заманымызға дейін 10000 жыл. Мұз дәуірі бітуде, палеолит мезолитке ауысатын кезең, сол кезде Көбекті төбе салынған, яғни 12000 жыл бұрын. Болды, одан Көбекті төбеден ерте ештеңе жоқ әзіргі күнге дейін. Көбекті төбе арқылы біз адам баласы мәдени болып, қоғамға жиналып, жабайы табиғаттың ортасында емес, ал адам өзі өзіне құрып берген ортада өмір сүретін заман деп біле аламыз. Міне, енді Көбекті төбе қаншалықты маңызды зат екенін сіз енді түсінген боларсыз. Көбекті төбе салынғаннан кейін, тек 4 ғасырдан кейін ғана адамдар дөңгелек дегенді тапқан. Көбекті төбе салынғаннан кейін ғана адамдар 7 ғасырдан кейін Стоунхендж тастарын салған. Және Көбекті төбе салынғаннан кейін ғана 8 ғасырдан кейін фараондар пирамиданы құрған. Әлемдегі ең бірінші адамның санасы кірген уақытты көрсетеді. Қашан адам дейтін саналы болды осы кәдімгі түсініп тұр. Не істеп жатқанын, қоғам болғанын осы Көбекті төбе арқылы түсінуге болады. Ал енді қайтадан біздің уақытқа қалаға оралайық. Сіздерге қонақ үй мен жергілікті ауданды көрсетуге уәде беріп едім ғой. Қазір сіздерге рум-тур ұйымдастырып жіберейін. Мен тұрып жатқан қонақ үйдің мінекей осындай бір көшелерде орналасқан қонақ үй. Кіре беріс дейтін осындай. Кеттік. Былай кіреміз. Тор тәрізді есік. Нағыз шығыс стилде, иә. Мына жақта ас үй, мына жақта тағы бір бөлме, ар жақта да бөлме. Менің бөлмем осы. Мына жерде осындай ортада су бұрқағы бар. Бұл жерде дейтін осындай су ағызатын болатын ба? Мына істейтін екен қараңыздар. Су дейтін таза ма жоқ па белгісіз. Қараңыздар қандай өте әдемі архитектура, иә. Осы жерде демалыс орны, осы отырып, кәдімгі араб стилінде кальян шегіп қойып, мына жақта тағы бір бөлме бар. Осындай қонақ үй өте әдемі. Мына жақта дейтін кішігірім бір үйдің үстіне шығуға болады. Ар жақта қала көрінеді. Мына жерде тағы осындай отыратын жер. Міне осындай жер, алаң осындай жоғарда. Балкон тәрізді алаң сондай. Нағыз шығыс ертегі болып жатыр, иә, архитектурасы. Бағасы не бар? 4500 теңге. Ал енді осы жақтағы ауданды көрейік қандай екен. Мына жақ өте сондай тыныш аудан, барлығы осындай тар көшелерден тұрады.
кішкентай бүлдіршіндер жүгіріп жүреді. Мына жақта тағы машиналар осы жермен жүре береді, мотоциклдер де. Міне қарапайым үйге кіретін есік. Міне мына жақта осындай тар көше, мына жақта да тар көше. Бұл бұрыл қалсақ, адамдар жоқ қой. Қызық екен. Бірақ естіліп жатыр. Мына жерде адамдар, балдар жүрген сияқты. Мына жақта енді кәдімгідей бір араб стилі сезіліп тұр. Нағыз шығыс араб стиль. Былайша айтқанда енді мына жерде Сирия алыс емес, 50 километр. Ал Сирия дейтін бұл былайша арабтар ғой, иә? Осылайша енді арабизм мына жаққа әсер еткен, сіңген мына жаққа. Тіпті кейбір уақытта адамдар сөйлеп жатады, араб тілін естіп жатам. Барлығы құр, цемент, бетон. Жерде қабырғалар да дым балшық болмайды. Бәрі осындай үлкен бір тастардан қаланған. Чо, сен чо гюзел. Мен, I love you. Абе, YouTube-а мы койсен? YouTube. Канал абы надыр? Темирлан Мукашев. Тамо. Темирлан? Мукашев. Мука. Гэсса хавачко! Мен қазірмінде Шанлы Орфа деген қалада жүрмін және батыстан шығысқа қарай жылжи берген сайын мына жақта сезіліп тұр кәдімгі ислам, мұсылман деген дін кәдімгі мына жақта қатты ұстанады екен адамдар. Мысалы әйел адамдар дейтін паранжа, тағы да басқа бір діни киімдерді киеді, ер адамдар дейтін бастарына орамал орап алады кейбіреулері, сақал өсіріп жүрген адамдар. Және мына жақта мен байқағаным, ер адамдар ешкім шорты кимейді, тек қана мен жалғыз шорты киіп жүрген сияқтымын мына жақта. Және Шанлы Орфада мында әрбір бұрышта осылай артында тұрғандай мешіттердің минареттері көрініп тұрады. Қай жаққа көзіңді жіберме, сол жақта міндетті түрде өте жіңішке, биік минареттер шошайып тұрады. Мешіттің өзі көрінбейді, бірақ ұзын жіңішке минареттері көрініп тұрады. Шанлы Орфа халқы небары 600 мың адамға жуық, бірақ соған қарамастан Түркияның ең мол тарихы бар қаласы болып саналады. Бес пайғамбардың қаласы делінеді. Бұл қалада пайғамбарлардың үй бөлмелері, құдықтары және басқа да меншіктері әлі күнге дейін сақталған. Жалпы ислам дінінің тарихы қалай қалыптасқанын білгісі келетін жандарға келу керек қала деймін. Шанлы Орфа бұл шығыс Түркия. Мына жақта тек түріктер ғана емес, сонымен қатар күрд халқы да мекендейді. Жалпы Түркия халқы 83 миллион адам, оның 20% күрдтер. Бұл сондай таяу шығыс жақтың ұлты халқы. Күрд ұлтында өзінің тілі бар, мұсылмандар, күрдтердің айтуынша төрт мемлекеттің жерін қосып, Күрдістан деген мемлекет болу керек дейді. Олардың пікірінше, Түркия, Иран, Ирак, Сирия мемлекеттердің ортасында Күрдістан жатыр. Әне қараңыздар, Түркияның жартысы Күрдістан болу керек деп жатыр. Бірақ әр төрт мемлекет бұл күрдтердің пікірімен келіспейді, бұл біздің жеріміз деп. Осылайша күрдтер өз мемлекеті туы, әнұраны жоқ, саны бойынша әлемдегі ең үлкен халық болып табылады. Шанлы Орфада түріктер, күрдтер және арабтар аралас тұрады. Бірақ кезінде бұл мекенде армяндар да аз болмап еді. Алайда көптеген соғыстардың нәтижесінде бұл жақта армяндар қалмапты. Бұл қалада мен бірақ күн болдым. Күндерім шектеулі болғандықтан әрі қарай кету керек болды. Шанлы Орфада тұрыстап тұрып саяхаттамағаным өкінішті. Бірақ бұл жерге қайтып келуге себеп болып қалсын дейік. Ал әзірге Түркияның солтүстік шығысына жылжиық, Трабзон қаласына. Трабзонда дым кідірместен Шәйелі атты қалашыққа аттандым.
осылай 100 километрді Қара теңіздің бойымен өтіп жетеміз. Бұл қаланың әр бұрышында шай дүкендері орналасқан, көтермелеп шай сатуда. Барлығын ер туған қадағалауда. Ал шай қалай өседі екен, оданша соны көрейік. Қазір мен шай елі деген қалашықтамын. Таксимен келісіп қойдым, мен таксимен келе жатырмын. Бұл дейтін 150 лираға келістік, сол 150 лира дейтін. Қазір мені шай плантациясына апарады, жарты сағат күтеді, сосын қайтып алып келеді осы жаққа. Бұл 150 лир, бұл 4000 теңге. Ендеше кеттік, шай қалай өсетінін көрейік. Осылай әдемі-әдемі жолмен тауға көтерілеміз. Көтерілеміз, әлі де көтерілудеміз. Сосын осындай әдемі жерге жетеміз. Қараңыздар, қандай көрініс ашылады мына жерден. Бұның барлығы өсіп жатқан шай. Мында мен дейтін кішкене бір Бали аралына ұқсап қалады, бірақ шайдың орнына тап осылай Балида тауда дейтін күріш өсіп жатады. Өте әдемі көрініс. Мына жерде міне шайлардың барлығын қапшыққа орап жүктеуде жұмыскерлер. Осындай көрініспен осылай шай ішуге болады. Міне көрермендерім, шайдың бәрі осылай өседі. Қараңыздар, қанша гектар, қанша гектарға солған шай алқапы. Менің көрермендерімнің арасында Стамбулға келген, Стамбулға саяхаттаған адамдар бар екеніне сенімдімін. Және үміттенемін, сіз дейтін түрік шайын ішіп көрдіңіздер деп. Ендеше сіз ішкен түрік шайы осы жерден өсіп алынғаны әбден ықтимал. Түркияда шамамен 90% шайдың барлығы осы шай еліде өсіп, бүткіл Түркияға және шетел мемлекеттерге де тарайды. Осы шай елі мекені Рим империясының жері болды кезінде. Сосын тағы да басқа империялардікі, Кавказдар осы жаққа үнемі келіп, жаулап алып жүрген, немесе жаулап алуға тырысқан империяның бір халықтың қолына солай түсе берген. Сосын оны 1461 жылы Осман империяның султаны Мехмет II султан өзінің Осман империясына осы шай елді қосып алды. Болды содан бері осыдан 600 жыл бойы шай елі бұл дейтін түріктердің жері болып табылады. Бұрын шай елі кедей шалғай аймақ болатын. Сондықтан бұл жақтың адамдары Түркияның ірі қалаларына немесе шетелге асып жұмыс іздеп қоныс аударып жүретін. Бұл миграция 1940 жылдары ол жерде өнеркәсіптік ауқымда шай өсірілетін кезде ғана тоқтады. Енді бұл аймақта ауқымды шай өнеркәсібі гүлденіп жатқандықтан ақша ағылуда. Сонымен қатар басқа өңірлерден де адамдар келуде. Шай елі енді кедей аудан деп саналмайды. Қараңыздар достар, шай шамамен осындай, бірақ қай жері шай енді мен дейтін оны айту қиын, кескені байқалып тұр, сондықтан мына жақ енді теп-тегіс болды. Қазір сізге шай плантациясының осы жағын көрсетсем. Мұнда дейтін байқап тұрсаңыздар, жапырақтар кәдімгі өсіп тұр. Осы жақты кеспегелі көп болғаны байқалып тұр, жапырақтар өте үлкен. Ендеше мұнда дейтін шайы қай жер шай мұнда? Кешіріңіздер, ондай жағынан мен агроном емеспін. Ол жағынан дым хабарым жоқ. Білетіндер болсаңыздар, қарай көріңіздер. Міне шай осындай енді. Көрмегендеріңіз болса, мына жерде мен сілтемені қалдырамын. Бұл жерде мен дейтін Бали аралында жүргенде 2019 жылы күріштер плантациясына бардым. Күріштер даласына бұл жақта енді табы осындай шамамен жап-жасыл өте әдемі болып күріш өсіп жатады.
Ендеше мына жерде менде кадимгидей андай дежавю болууда. Мен дейтин тап осындай жерде шамамен Балида күрүштер даласында жүрдүм. Өтө әдемі бул жак. Видеоны көрүп жибериңиздер. Ал енді мына жерде осылай отырып, осындай көріністе рахаттанып шай ішуге болады. Қарапайым қызыл немесе дүрілер қара дейді. Осындай қарапайым түрік шай. Күнді батырып, келесі күні Сумелы монастырына баратын экскурсия сатып алдым. Бұл монастыр Трабзоннан 50 км оңтүстік бағытта орналасқан. Осы жолда Түркияның табиғаты не деген ғажап екенін көрдім. Қазір мына ғибадатханаға кіреміз, монастырға. Тауда орналасқан, тауда ойылған. Көрейік ішінде не бар. Адамдар толып кіріп отыр, сосын шықпай жатыр. Сонша үлкен ба не іші? Іші бір қала болып отқан сияқты ғой. Жүздеген туристер кіріп кетті, әлі шықпады. Ал сіз осындай көріністі қараңыздар. Артық не болып отқан табиғат мына жақта. Өте әдемі. Осында тесік бар. Іші осындай ма? Ашық аспанның астында ма? Мен ойлап едім бұл дейтін. Үңгір ма деп. Үңгірдің ішінде жүреміз деп жүрсем. Олай емес екен. Осындай. Ашық қалашық. Сумелы монастыры Константинополь православие шіркеуінің белсенді православиелік монастыры. Біздің заманымыздың 4-ші ғасырдың соңы, 5-ші ғасырдың басында Трабзонның бор жартасында салынған. 4-ші ғасырдың аяғынан бастап Панагия Сумелы атты құдай ананың иконасы монастырда сақталған. 1923 жылы грек-түрік халық алмасуы нәтижесінде иконаны жер аударған гректер алып шықты. Сіз мысалы Трабзон деген қаланы білесіз ба? Оны бұлай Түркияның ең танымал қалаларының бірі емес. Қарапайым орталықты қала, бірақ мына жақта турист өте көп екен. Сонымен қатар дәл осы жерге туристер көп келеді, осы монастырға. Мына жақта туристердің көбі соншалықты, тіпті дұрыс фото жасай алмайсың, дұрыс видео түсіре алмайсың. Адамдар бәрі фотоға түсіріп отыр, сен оларға кедергісің, олар саған кедергі болып. Осылайша енді өте ыңғайсыз жер екен. Сонымен қатар осында дейтін, осы монастыр сондай тесік-тесік. Көп деген кіретін жерлері бар, терезелері бәрі терезеден аттап, бір жерден кіріп, екінші жерден шығып отырады, айналып, анда-мында, андай тіпті көрініс андай болып кетеді мысалы. Бір шіріп отқан бірдеңені құрттар жейді ғой осы жан-жағынан, бейтіп кәдімгі айналып-айналып, андай таймлапс видеолар бар ғой, бір жәндік жатады, өлік жәндік. Соған құрттар бәрі жабылады, жан-жақтан талап тастайды жеп. Жан-жаққа кіріп осылай. Тап сол сияқты мысалы біз енді құртпыз мында туристер жүрген. Ал осы монастыр бір жүріп қалған жәндік. Соны бәріміз жан-жақтан талап жатқан сияқты. Бір жерден кіріп, екінші жерден шығып, үшінші жерге кіріп, төртінші жерден шығып солай. Өте көп турист мына жерде. Дым сыйыспайсын. Енді турист көп деген жамандаған бұл дейтін енді ыңғайсыздық деп айтып жатқаным. Енді бір жағынан эгоисті болып естіледі ғой әрине, енді өзімде тап сондай турист емеспін ба. Бірақ сонда да енді мына жаққа келген өте сондай ыңғайсыз, өте ыңғайсыз жер.
адам өте көп. Тонды сосын 14 мың теңге мына жаққа тек қана келуге, онымен қоса 125 лираға мына монастырьдың ішіне кіру. Болды, басқадым жоқ мында. Осы үшін сонша шамамен 20 мың теңге құртқаным. Егер мына жаққа келетін болсаңыздар, тек табиғаты жақсы болмаса, монастырьдың өзі ондай едім. Алып баратқан бір қызық ештеңе жоқ сияқты меніңше. Бірнеше ғасырлар бойы Панагия Сумелық ғибадатханасы тек гректер үшін ғана емес, сонымен қатар бүкіл әлемдегі христиандықтар үшін қасиетті ғибадатхана болды. Бірақ түрік билігі православиелік қажылыққа қарсылық білдірген. Бұл ғибадатханаға Түркиядағы алғаш қажылық 2007 жылдан бастап қана мүмкін болды. Трабзон туралы айтатын болсам, қарапайым провинциалды қала, халық саны 800 мың. Бұл жақта қыста қар жауады, бірақ сонда да жей өсетін өңір. Қаланың өзінде алып бара жатқан қызық жоқ. Бұл өңірдің қызығы Трабзоннан шығысқа қарай 100 км жердегі Шәйелі мен Трабзоннан оңтүстікке қарай 50 км жердегі көңілімнен шықпаған Сумелы монастыры. Трабзон портқа толы, өндіріс қала, логистиканың ортасы. Түркияның оңтүстігінде Жерорта теңізінде шомылуға болса, Түркияның солтүстігінде яки Трабзонда Қара теңізде шомылуға болады. Трабзон қаласында 1912 жылы түріктерден басқа 38 мың грек және 12 мың армян тұрған. Бірақ бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін гректер мен армяндар қатты азайды. Мен қазір Трабзон қаласының отогарындамын, немесе Трабзон қаласының автобекетіндемін. Мына жерден қазір автобуспен жол жүрейін деп жатырмын. Ендеше қазір Түркияның шығысынан батысына дейін 13 сағат жүремін. Кешкі 8-де қазір отырамын, жүріп кетемін. Бір сағаттан кейін сосын таңғы 9-да Болу деген қаладан бір түсемін. Ендеше Түркияның батысында көріскенше. Барлықтарыңызға қайырлы таң. Мен қазір Болу деген қаланың орталығындамын. Ажаққа кеше Трабзон мен, бүгін таң мен Трабзоннан жеттім. Енді дейтін Мудурну деген қалаға бару керек. Енді мына жақта бұл дейтін шамамен 150 км жерде орналасқан бір кішкентай қалашық. Әже сағатына бір рет автобус өтеді сол қалашыққа. Соны күтіп отырмын күннің астында. Мына жаққа айтпақшы, ауа райы дейтін өте жағымды екен. Болу дейтін бұл теңіздерден алыс, сондықтан мына жақ ылғалды емес. Және жалпы мына жақ дейтін енді аса қатты ыстық емес. Болу қаласы бұл шамамен Анкара мен Стамбулдың ортасында орналасқан қала. Мен автобуста отырмын және осы үш ер адам ютубер екенімді біліп, қазақ екенін біліп, туран деп. Ютуб арнамда алып, туран, мә қазақсың деп, қасаған такси жалдап береміз. 5 километр Буршаль бабасқа дейін жүріп нағыласың деп, осы такси жалдап берейін деп отырмын. Окей. Окей. Тамам. Адам сигнал чектин мизе? Шурай ал, ширин мудур ну. Окей. Окей. Кайбома, чок то пара вермейсен. Хайде шурай гелим абе. Чек бизи шурай. Брат. А. Окей. Гей. Я. Я. Ох. Отстан шурай. Тампет. Окей. Окей. Мына жерде 5 км жүру керек. Бурж Аль-Бабас алып кеткен. Мудурну қалашығына таксимен 5 минут жол және осындай жерге тап боламыз. Вау!
Осы үйлерді ғаламтордан кім көрді? Лайк басыңыздар. Араб нарығына бағытталған жоба Бурж Аль-Бабас. Бурж Аль-Бабас жобасы бір-біріне өте ұқсас 732 дана, 3 қабатты люкс виллалардан тұратын аудан болу керек еді. Кешенің құрылысы 2014 жылы басталған. 2500 жұмысшыны пайдалана отырып, кәсіпкерлер жобаны 4 жылда аяқтауды көздеді. Құрылыс бастапқыда сәтті болды. Үйлердің жартысы алдын ала сатылды. Бағалары 370-ден 550 мың доллар аралығында болды. Сарот Групп компаниясы банкротқа ұшырағандықтан, енді қазір бұл аяқталмаған күйде тұрған сәнсіз аудан болып қалды. Құрылыс әрі қарай жалғаса ма, белгісіз. Қараңыздар, қандай материалдардан салынған үйлер. Қаңқалары толық бетон, ал жарлары ақ үлкен блок кірпіштер. Бурж Аль-Бабас бұл етін тұрғын комплекс осындай. Үйлердің пішіні, дизайны бір кішігірім қорғанды білдіреді. Бұл дейтін Сарот Групп деген компания құрған, бірақ құрылыстың барлығы тоқтап қалған, аяғына дейін аяқталған жоқ. Неге? Өйткені Сарот Групп дейтін 2019 жылы қарызға батып банкрот болып кетті, 27 миллион доллар қарыз болып қалды. Енді 2019 жылдан бері бұл құрылыстың барлығы тоқтап қалған уақытша. Мына жақта маған видео жүргізуге, түсіруге рұқсат бермейді. Осылайша мен кішкене алысқа кетіп қалып, бір тауға мініп, ағаштардың арасынан тұрып жазып жатырмын. Күзетші айтады, болмайды, кіруге дейді басында. Сосын маған жақынды келіп, видео түсіруге болмайды дейді. Нәжін кете қой дейді. Әйтпесе полиция шақырам дейді. Сосын бір бастығына хабарласты. Бастығы мен сөйлестім, бастығы орысша сөйлейтін адам екен. Түрік, бірақ орысша кішкене сөйлейді. Айтады, уходи. Я сейчас полицию вызову. Мен айтам, не істеп отырмын, мен жай ғана жолдың бойында жүрмін, ішіне кірмеймін. Так, все, я вызываю полицию, деп та салып тастады. Ендеше білмеймін не болатын, бірақ байша полиция не істейді ол бай. Мен жай ғана жүрген жоқпын ба мында, мен как раз полиция өтіп кетті. Жай ғана жолдың бойында жүрген адам емеспін ба. Осымен болды достар, бұл шығарылымым тәмәм. Келесі шығарылымда біз Ұстабұл қазақтарымен кездесеміз. Түркия қазақтарының үйлену тойында да өмірден өткен қазағымыздың жетісіне де барамыз. Келесі шығарылымды жіберіп алмас үшін арнама тіркеліңіздер, егер әлде қаша тіркелген болсаңыздар, қоңырау шалып басып қойыңыздар. Көріскенше!